Қайырлы түн бауырым. Қайырлы түн айта беріңіз. Мен ғой баяғы саған әңгіме айтып берген. Қалай, үйіштер аман, бала шаға, малжан, ауыл ел бәрі аман ба? Аманбыз. Тыңдармандар бәріңе де саламатсыздар. Мен бір әңгіме айтып берейінші, бір минут бола ма? Иә. Өткенде бір қажылармен бір отырыста болып едім. Сөйтіп айтады, Бауыржан Момышұлы 41 жыл немістердің қоршауына шығарда Ясин сүресін оқыпты. Сөйтіп ең минимальный шығындармен қоршаудан шығып өтіпті дейді. Сода мен айтым, Бауыржан Момышұлы атамыз өз коммунист болса, оған қаяқтан Құдай көмек береді. Неге ол Ясин сүресін оқитын болса, Палестина, неге ол Ясин сүресін оқып оны енді еврейлерді қорғанбайды десем, еврейлер олар ракетамен атып жатыр ғой дейді. Балық сияқты ұстатпайды. Сонда Ясин сүресінде ракетаға өтпей ме, Құдайдың үстіне ары қарай асып өтіп кетіп жатыр ма десем, сен неге біздерге сөйтіп сөйлейсің дейді ғой жаңағы. Ракетаға қарсы не работает деп па? Ракетаға жүрмейді екен де жаңағы Ясин сүресі. Бір күліп қайтып екен. Жыларман болады. Рахмет. Осыны айтайын деп аман. Жақсы, рахмет аға. Бұл көкем кіріп жарып кетеді, өткенде ана тұрып ішетін хадис бойынша амал қылып жатыр дегенше, осы кісі ғой. Мынаған күлсең енді ренжиді жаңағы жи-жи-жилар, бірақ қалай күлмейсің? Ракетамен атып қойып жатыр ғой деймін. Жаслан, Жаслан, рахмет. Рафхат алғыс. Не болып жатыр бұнда дейді. Қызық болып жатыр, әңгіме айтып жатырмыз. Так. Опа, жеті баулы ма? Қалай? Каспий арқылы иін жұлып алуға болады дейді. Жұлып ал иін. Не істейсің сосын? Террористер ай. Сендірі ақылды әйтеуір. Алло. Иә. Ассалаумағалейкум, сақ қалайсың? Айсен, жақсы дыңыз. Олар жаңа Құран оқып жатқан кезде гипноз жасап жатыр ма? Олар әлде шынымен де араб тілінде Құран оқып жаңағыдай шығарып жатыр ма жындарды? Адам сеніміне байланысты. Адам сеніміне байланысты ол. Сол жаңағы адам сеніміне байланысты. Қайсына сенсең, сонымен шығарады. Библияға сенсең, Библиямен шығарады.
Бақсыға сенсең, бақсымен шығарасың. Қайсына сенесің, сонымен шығарасың. Болды, рахмет онда сол. Жақсы, алғыс. Жақсы, жалпы орынбасар парақшама кірсең видеолар бар, сол видеоларды көріңіздер, өтініш жасап жатырмын. Соңғы видеом вообще просмотр жинамай қалды. 8-ақ мың ба сондай болып тұр. Парақшама кіріп, соны лайк басып, комментарий жазып, соны ақпаратын қарап, ізденіп, босқа кетпесінші. Что-то рекке шықпай жатыр соңғы кезде видеоларым. 7 баулы беріш, рахмет. Хакер Атырауға беру керек дейді. Бердім ғой Хакер Атырауға. 5 февральға дейін Хакер Атырау мына менің TikTok аккаунтымды алып кетсін. Алып кетсе, базар жоқ. Ештеңе демеймін. Басқа аккаунт ашамын да сол аккаунтпен жүре беремін. Алып кете алмаса, әңгімесі бос сөз. Жіберіңдер записьті, пожалуйста. Мықты хакер екен ғой, базар жоқ. Біздің елде алаяқтықпен үстінен іс қозғалған екен. Қорқасың ғой, мен саған қорқпай айтып тұрмын ғой. Не, осы аккаунт 53 мың подписчигі бар. Осы аккаунтты, пожалуйста, 5 январь күні айтқам осыны. 5 февральға дейін осы аккаунт алып кетсін. 53 мың осы аккаунт подарок, ішінде контентін, эфирін бәрін алыңдар, өздеріңе жаратыңдар. Сатып жібересіңдер ма білмеймін. Ол хакерлерің алаяқтықпен сотталған екен ғой, сырттай. Соны сұраңдар, қандай алаяқтықпен қандай статья үстінен қозғалған. Сосын ол хакерің менімен сөйлестім, сықақ үстімнен арыз жазам деп айтты деп құлақтарыңнан теуіп жүр екен. Осы сөз рас болса, фотошоп істемей сол чатты шығарып берсін сендерге. Менімен сөйлескен. Мен оны танымаймын да даже. Кіммен сөйлескен, не айтқанын шығарып берсін сендерге. Сол жаңағындай құлақтан теуіп жүргенінен ақ түсініп тұрмын ол адамның бос екендігін. Сендердің құлақтарына теуіп жүрген ғой, мен сықақпен сөйлестім, үстіңнен арыз жазам деп айтты, шығармашы деп айтты, бірдеңе деп. Өзі розыскіде қашып жүрген адам. Аккаунт әкете берсін, пожалуйста. Бәрі бәкап бар. Бүкіл аккаунттарды шығарып аламыз. Бүкіл аккаунттарды шығарып аламыз. Я видео контент. Я видео контент бәрі сақтаулы. Әкете берсін, кейін басқасына. Сақтаулы. Әкете берсін, кейін басқасына шығаламыз. Кесе сотталады. Қазақстанға кесе. Неге запрос қабылдамай отырсың дейді. Қабылдап жатырмын ғой? Дәуренді қабылдап жатырмын мысалы. Я Дәурен. Жақсы. Артур боқтама, ұят болады. Қанша мың адам отыр, мың адамның көзінше тәрбиесіз екеніңді көрсетпе. Онау әке шешеңе сөз тигізбе. Сені өсірген, баққан, қаққан, тәрбиелеген әке шешеңмен ұстаздарыңа тіл тигіздірме. Кім? Артур? Ондай тексіздігіңді көрсетпе бұл жерде. Ысқақ, сен есім кім болады? Менің есім Гүлім болады. Гүлім? Нема Гүлім? Мысалы сұрақтар кетіп жатыр ғой, енді Құдай бар жоқ, өмір бар жоқ дегенше. Еламан. Есімің кім сен? Айнұр болады менің есім. Просто әңгіме айта алмасын деп жазып қойдым. Давай айта бер. Оны айтам. Нема? Короче, сұрақтарың болып жатыр ғой енді сендерде. Мен сенің эфиріңе бірінші рет кіріп отырмын, сен негізі. Сен сұрақ қоясың ба, сұрақ жауап бересің ба, қайсысын? Құдай жоқ, бар десең қосылың деп қойыпсың. Енді Құдайдың бар екенін былайынан дәлелдеп жатыр адамдар. Сен жоқ екеніне қалай дәлелмен келе аласың? Дәлел бар ма жоқ дегеніне? Бар негізі. Қандай дәлел?
мынандай дәлел. Құдай деген бар болса, оның құдіреті шексіз болады. Шексіз құдіреті бар Құдай андай бейшаралық істемейді да. Бір жерге шексіз құдіреті бар Құдайдың діні бір жерге жетпей қалмайды да. Ал сендердің Құдай деп жүргендердің бәрінің діндері бір жерден шығып екінші жерге жетпей қалған бейшаралық. Ол қалай ол сонда ашып айтсаң? Енді қараш, сендер бар деп айтатын, Құдайды бар дейсіңдер, дін жібереді дейсіңдер. Біреуінің діні бір жерге жетпей қалған, ананың діні мына жерге жетпей қалған, амалдың жоғынан екеуін екі түрлі судить етуге мәжбүр да Құдайларынша. Мысалы, ислам талай жерге жетпей қалған. Ол жетпей қалған кімнің кінәсі сонда? Қазір мысалы әлем бойынша бүкіл жерде тұр ғой ислам, бүкілі біледі ғой оны. Енді ана Сентинель деген арал бар, ол жерде ислам тұрмақ, сен ешқандай дініңді де оқытпайды, ол аралға ешкім адам аяғы. иә ондай сонда андай нелер жаңағы как енді осы әлемнен қалып қойған деп айтады ғой, ұмытып қалып тұрмын бірдеңе деп айтады оларды деген. Оларға жеткізбеген үшін кім кінәлі? Жоқ, ондайды айтпай ма тоже, мен де естідім. Ол бейшаралық қой, қара. Бәріне арналған дін түсіресің да, жетпей қалғандарға басқаша условия қоясың. Бәріне арналған деген соның бос әңгіме ғой да. Өйткені сен әркімді әртүрлі соттайын деп отырсың ғой. Бәріне арналған болса, бәріне жеткіз де, бәрін бірдей сотта. Жеткізе алмайсың ба, құдіретім шексіз, анау мынау деп айтпа. Жоқ, ол енді сынақ деген де басқаша айтылмай ма негізінен, ол да сынақ деп айтылады. Екі адамға екі түрлі сынақ болғаны ол дұрыс емес. Сенің сынағың таңнан кешке екі періштені, екі наружканы екі иығыңа қойып қойып, періштеге аңдытып, туалетке кірсең де шықсаң да аттағанның бәрін жазғытып, күніне 5 рет намаз оқытып, ораза ұстатып, сені қинап, сөйтіп сынайды екен да. Біреулер ол ондай діннің бар екенін де білмейді, өзінің кайфымен өзі жүріп өліп қалады. Екеуің екі түрлі сыналып жатсың. Әділдік па сол? Бірақ енді дін жетпесе, олар жаңағыдай қорланбайды деп айтпай ма оны деген? Дін жетпеу деген бұл жерде плюс болып тұр ғой. Дін жеткеннің арқасында сенің өмірің қиындап кетті да. А дін жетпегендер ешкімнен қорықпай өзімен өзі рахаттанып жүр. Ол не де ойламайсың ба, андай дәрежелермен есептеп бөлінеді деп? Ешқандай дәрежеге бөлуге болмайды, өйткені дін жетпеген адамдардың кінәсі жоқ. Жоқ, енді ол мысалы қарағандай, допустим деймін да, сондай біреуіне дым жетті, біреуіне дым жеткен жоқ, бірақ ертең баратын жерлеріндегі дәрежелері әркімдікі әртүрлі болады деп. Мысалы саған әртүрлі болмау керек. Дін жетпей қалды. Әртүрлі болмау керек, еламан. Өйткені ол сенің кінәң емес. Неге сені басқадан төмен түсіру керек, өзі жеткізе алмаған үшін? Енді сол былайша сынақ деп айтылмай ма оны деген? Әркім әртүрлі сынағы бар деп. Жоқ, әркім әртүрлі сынақ емес. Бұл жерде сенің ситуацияң хуже болып кетті дін жеткендіктен. Бір жағынан жақсы ғой енді, мысалы дінді жаңа тікелей ұстанатын болса, мысалы қай дін болсын ше, жоқ. Дәрежең жақсы болады деген сөз, возможно, бір жағынан жақсы бар ғой деймін да. Енді мен саған мынандай ультимативный сұрақ қояйын. Сені бақылап, сені бір нәрсе істеуге мәжбүрлеп, біреулерді бағынуға мәжбүрлейтін Құдай болғанын қалайтын бедің, либо сенің өміріңе араласпайтын, анаған кір, мынаған кір деп айтпайтын, сондай Құдай болғанын дұрысырақ па? Құдай дейтін бізді мәжбүрлеп тұрған жоқ қой ешқандай жерде. Жоқ, мәжбүрлеу емес. Сенен ананы істе, мынаны істе деп талап етіп, істемесең азаппен қорқытып, ананы былай жүр, тұрғаныңнан жатқаныңа дейін сені под контроль ұстайтын Құдайдың болғаны жақсы ма? Либо оған араласпайтын Құдайдың болғаны жақсырақ па сен үшін? Негізі былай жалпы ойлаймын да ше, былайна енді вообще ешкімге не жоқ, андай негативно емес, вообще енді жалпы пікір ғой, сен өз пікірің, мен өз пікірім деген сияқты. Андай қылып ойламайсың ба, возможно осындай енді ограничениялар адам енді біз дейтін идеальный емеспіз ғой ешкім дейтін. Жоқ, қара, бұл жерде екі түрлі сценарийдің екі түрлі нәтижесін күтесің. Егер Құдай мен дін деген адамдардың өзі ойлап тапқан нәрсе болса, ол белгілі бір деңгейде бір жерлерге жетеді, бір жерлерге жетпейді. Ол универсал заңдылық бола алмайды. Біреулердің мәдениетіне сәйкес келеді, біреулерге сәйкес келмейді. Ол бүкіл адамзатқа жарамайды. Және ол сол дінді ойлап табушылардың мүддесіне жұмыс істейді. Егер дін мен Құдай адам ойлап тапты десек. Ал егер қазір солай болып тұр уже. Ал егер Құдай бір жаратушы үлкен күш бір дінді жіберді десе, ол былай болу керек. Ол дін барлық адамдарға түсінікті, барлығының ұстанымдарына қайшы келмейтін, барлығына толықтай жететін, барлығына сынайтын, бірдей условия беретін дін болу керек. Егер Құдай
сондай құдай бар болса және сондай дін құдайдан келетін болса. А біздің көріп отқанымыз екінші сценарий. Осы жерден қорытынды істеуге болады. Дін Жоқ, енді ол- адамдардың жасаған. не емес па? Қалай айтсам болады? Ол мысалы сен сондай құдайды мысалы идеальный құдайды айтып тұрсың ғой, сен екінші жағынан бәріне бірдей условия, бірдей не істейді, бірдей бүйтеді. Идеальный Мысалы- емес десең қазір, ондай Қара. құдайға сенбейді бұлар. Я просто деймін да, сен бір үйдің отбасының несін, мысалы әке шешесін, допустим ше, и 5 балаң бар, 5 балаңа бірдей қарау керексің деп тұрсың ғой сен деген. Бір балаңа сникерс беріп, екіншісіне марс беріп, үшіншісіне жай барберис берме деп тұрсың ғой, былайынан айтқанда. Бересің ба бәріне сникерс бер деп ше? Жоқ, олай емес. 5 балаңа, мысалы 5 балаңды жүгіруден жарыстыратын болсаң, 5-еуін де бірдей дайындау керек. Мысалы, бір балаңды тренер жалдап, оны бір мықты залға жіберіп, екінші балаңды далаға ана Джумонгпен тес оқсатып, тес оны сарайда дайындап, Джумонгты айдалаға жіберіп, екеуін бір-бірімен жарыстыру ол әділетсіз. Сол сияқты мұсылман отбасында туған бала мен христиан отбасында туған баланың екеуін жәннатқа жетуге жарыстыру ол әділетсіз. Өйткені анау христиандықтан миы шайылып кеткен, ол христиандықтан шығу керек, исламды оқу керек, исламды түсініп, сөйтіп жәннатқа ұмтылу керек. А мұсылман отбасында туған ол кішкентай кезінен бонуспен өскен, жаңа байдың баласы ұқсап, тес оқсап, үйдің ішінде дайындалып, ары қарай жәннатқа барады. Вот. Екеуін Андай ол жарыстырсаң, айтпай ма бірдей дейді? условиямен жарыстыру керек. Дін енді бары ешқандай дінде не жоқ қой, зорлық деген зорлықпен әкеліп сен ысқақ сен Бар, оқу бар. дедің ғой деп ешкім айта алмайды ондай. Исламда зорлық бар. Зорлық білмеймін, ешқандай дінде жоқ сияқты зорлық деген. Исламда Қандай бар. дінді қарасаң да Исламда қара. ешқандай насилие Ислам былай- айтылмайды ғой. Исламда былай тарайды, қара. Бір елге, тыныш жатқан елге барасың да, исламды қабылдаңдар деп айтасың. Олар қабылдамаймыз десе, оларға салық төлетесің, қысасың. Салық төлемейміз десе, соғысып қырып тастайсың. Осыдан кейін енді қалай зорлық жоқ деп айтасың? Оны кім қазір енді американецтер істеп отқан жоқ па сондай қазір мына западтың елдеріне деген. Зорлық бар ғой енді, ол Америкада зорлық істемейді деп ешкім айтып жатқан жоқ па? Я енді именно сен андай ислам деп бөліп айтып жатсың да, ол ислам емес адамдарда қаншама мысалы Дінде зорлық бар дегенді мойындаса, енді христиандарда болған ондай. 8 кезінде- миллиард адамның ішінде енді Қара. айтады ғой, 2 миллиарды ислам дінін қабылдап келе жатыр. Қалғансында 6 Айдалаға миллиард кетпеш, адам деген. айдалаға кетпеш, исламда дінде моральный зорлауда былай физический зорлықта бар. Кезінде әркім өзінің дәуірінде сойқандаған ғой. Христиандар кезінде билеп тұрған кезде, ана шіркеу билікті алып алған кезде нелерді жаққан ғой. Өртеп жүрген ғалымдарды ана Библияға қарсы сөз айтқан үшін. Жер күнді айналады емес, күн жерді айналады деп айтқан ғой олар. Соны айтқандарды, мысалы, Джордано Бруноны өртеп жүрді. Галилео Галилейді өртеп жүруге аз қалды инквизицияның оты. Христиандық мысалы. Қара түнекке басты жапты Ал Европа. енді бұған Содан кейін- былайынан ойламайсың ба? Исламың келді да, исламда жарты әлемді жаулады. Не салық төлейсің, не өлесің. Жоқ, енді жаңа Галилей бүйтіп жанды, панды деп не дейсің андай, или жаңа вообще любой енді бір жерден информация алдың ғой сен деген. Солар мысалы сен жаңа діндегі өтірік адам ойлап тапты дейсің, может сол кездегі заттарда ойланып табылған шығар, может жаңағыдай айта салып болды, короче. И сен соны келесің да, мысалы адамдар осы қанша уақытқа дейін адамдар маймылдан кеттік деп шамалы қате пікірде келді, мысалы деймін да, қаншама жылдар бойы келді ғой. Тоқтай тұр, қате пікір деп кім айтса оны? Жоқ, енді сен точно білмейсің ғой, достоверно ондай бар ма жоқ па екен. Достоверный деген не ол сен үшін? Хақ деген емес пе енді, дәл конкретно сен көзімен көрген затың. Генетикалық тест достоверный ма? Білмейді екенмін ондайды. Жалпы мектептен нашар оқысың деймін. Жоқ, мен 8-ші классқа дейін 5-ке оқыдым, содан кейін қалды ғой сабақ. 8-ден ішіп кеттіңдер ме? Көрініп тұр да, егер 11-ге дейін оқыған болсаң, программаны жақсы білуші едің де, эволюция, сол нәрселер, тарих деген нәрселерді. Не 8-ге дейін жақсы оқисыңдар, осы 8-ден 11-ге дейін жақсы оқысаңдаршы. Ят қой кішкене. Қазір қыздардың өзі деген мықты. Қыздардың көбі қазір білім қуып, андай тырысып, талпынып жүреді. Қыздармен қалай сөйлесесіңдер, жан-жақты болу керек қой, жан-жақты болу керек, біраз нәрсе білу керек. Ертең бір жақсы оқыған сенің балаң жақсы тәрбие алсын десең, саған жақсы қызға үйлену керек, білімді қызға. А білімді қызға үйлену үшін сен білімді қызбен сөйлесе алуың керек.
сен білімді қызбен сөйлесе алмасаң, сен қалай өзіңе жақсы жар табасың? Дамысаңдаршы, оқысаңдаршы. 8-ден кейін кетіп қалып едім деп папаларымыздың әңгімесін айтып отырсың ғой. Ой, 7-ші класстан кейін СПТУ-ға түсіп кеттім деп баяғыда айтып отырушы еді көкелеріміз. Сондай әңгіме айтып отырсың сен. Мына заманда ондай әңгіме жүрмейді ғой. Алло. 9-ші класстан соң қойлы ауылға алып кетті, сонымен сабақ қалды ғой деген сияқты. Иә, ТТР айта бер. Сысқақ қалай жағдай? Жақсы. Менде бір мынандай сұрақ бар да, кешеден бері бір ақпаратқа жоқтым да, Құран бойынша. Иә. Енді Құранда жалпы жазылған деп айтып жатады ғой, Құран ешқандай өзгеріске ұшырамайды, және де оны өзгерістен сақтайды деп. Иә. Енді кеше бір шетелдік ғалымдардың зерттеу бойынша Құранның 700 түрлі версиясы бар екен де. Соны реттей келе қазіргі таңда 32 түрі қалыпты. Оның ішіндегі аяттары да бір-бірінен алшақтау екен, айырмашылықтары бар. Сол бойынша өз ойыңды қалай айтасың? Жақсы. Ол бойынша зерттеулер негізі андай жақсылыққа апармайды соны. Жақсылыққа апармайды дегенде тупик болып қалады да. Анау мынаны айтады, мынау ананы айтады. Жаңа түрлері көп дейді. Ол біреусілер дұрыс жүргізілмеген дейді анализ, біреулер жүргізілген дейді. Меніңше ол сол дінді зерттейтін адамдарға қызық шығар деп ойлаймын. Бірақ маған онша қатты қызық тақырып емес ол. Енді ол жаңа кіріп тереңдеу ізденем деген кісілерге ол жақсы қызық тақырып. Мен үшін жалпы онша қызық емес. Жаңағы нені Петра қаласында болған екен, Қағба деген сияқты. Мұхаммед өмірде болды ма, болмады ма деген мәселелер онша қызық емес маған. Иә, Абу Ханифа айтар. Енді саған ассаламу алейкум деп айтылмайды ғой, білесің ғой, ренжімейсің, иә? Ой, ренжімеймін ғой, арабша өздеріне қала берсін сол арабқа. Мұсылман болып отсаң, мен сәлем берем солай. Жоқ, типа арабша амандасу абырой ма сендерге сонда? Ол сәлемнің ең жақсы дейді пайғамбарымыз. Сәлемнің ең жақсысы арабша, иә? Сәлемнің ең жақсысы арабша ма? Маған сұрақ қойшы, не қоясың? Жауап берейін. Сұрақ қояйын ба? Дінге келтіремін қазір, Алланың қалауымен. Болды, жақсы. Жануарларда таңдау бар ма осы? Ақыл бар ма? Жануарлар бізге көрінбейді, олар Аллаға зікір айтып тұрады, құлшылық жасайды. Алланы тани ма олар? Хадистерде келеді. Танығасын, енді сен танымаса ол не үшін жасайды? Танығасын жасайды. Осы Алланы жақсы жарайды. Алланы танитын арыстандар неге еркегіне шабады? Қалай сонда еркегіне шабады деген не ол? Кәдімгі арыстанның еркегіне шабады, иә. Оның не қатысы бар Аллаға? Алланы танып тұрып неге ондаймен айналысады деймін да? Енді адамдарда да бар ғой ол. Сен адамның ақылы білесің. Нәпсісі бар, ақылы бар, періштеден жоғары. Адам мен жануар тең ба сонда? Енді адамның өзі бар батыр да сондайға. Значит, жануарларда да сондай адасатындары бар да ішінде. Адасқан үшін жазалана ма? Оларды ақылар, білесің ғой, өтіп кеттіңдер ғой, ақылары беріледі, сонымен олар... Тоқта, ақысы беріледі деген қалай сонда? Бір еркек арыстан, мысалы, екінші еркек арыстанды басса, ақыретте ананы баса ма сонда? Жоқ, оны айтып жатқан жоқ, мысалы... Жоқ, ақысы беріледі деген не әңгіме, мысалы, Муфаса деген арыстан, Шрам деген арыстанды, еркек арыстанды періп жүрсе, ақыретте Шрам Муфасаны пере ма қайтару үшін? Жоқ, ол мәселесі емес, жаңағыдай жеп қою, газелдерді жеп қояды ғой мысалы. Жоқ, маған таңғаламын да сол. Или оларда таңдау бар ма, или оларға құдай істетіп отыр ма? Түсінбедім мен сол арыстандардың несінші. Жаңа National Geographic'тен көрдім да, оказывается, сондай бар екен оларда. Осыны ислам қалай түсіндіреді? Ондай бар ғой, бір көрдік. Енді ислам қалай түсіндіреді осыны? Сен мен дінге кіргізші осыны айтып. Исхақжан, жаңағы неңе айта салайшы, дін жетпей қалған адамдар не болады? Удобный жақпен сөйле. Очень бүйтесің ғой қарай. Жаңағы ит туралы сұрақ қойылса, сен бүйтесің, короче. Ит деген жануар, иттің үстінде жүн бар, а жүнде бит болады. Бит деген деп ары қарайса битке түсіп кетейін деп тұрсың ғой. Мен негізі простатитке жақсы дайындалып келген.
жүсіптің айтатыны бар ғой. Мен негізі Соны простатитке жақсы дайындап келдім. Жарайды, айта бер, я солай. Дін жетпей қалғандарды жаңағы типа тозаққа салып жібере ма деген сияқты айттың ғой. Негізі оларды тозаққа салмайды. Оларға дін жетпей қалды ғой. Олардың кінәсі жоқ ол жерде. Құдайдың кінәсі бар. Мынандай риуаяттар бар. Құдайдың кінәсі бар ғой айтсай. Қара, егер де сен бүйтіп осылай айыптайтын болсаң, ол кезде бүйтіп келу керек еді Құранды. Мен бүткіл адамзатқа түсірдім дейді да, бірақ былай айтылмайды. Мен бәрі қабылдайды, көресіңдер оны. Мен бәріне қабылдатамын оны деп. Бүкіл адамзатқа түскен кітаптың бүкіл адамзатқа жетпей қалуына кім кінәлі? Ол жерде енді адамдардың выборы ғой, мысалы, бұрыннан келе жатқан. Жоқ, выбор емес, оған выбор жоқ қой. Саған Құран жетпесе, сенде Құранды таңдау деген выбор жоқ қой уже. Оларда выбор жоқ қой, оларды солардың выборсыз қалуына кім кінәлі? Оған ешкім кінәлі емес, риуаяттар келеді, оларды ертең сот болады да, ол сол жерде дінді қабылдаса қабылдайды, қабылдамаса выбор беріледі сол жерде ақиретте. Сонда мына жақта істей алмаған, в общем, былай ғой, мына жақта Құдай істей алмаған нәрсесін ар жақта бірдеңе фикс ете ма өзі? Қалай дейсің? Мынандай ма, в общем, Құдай бір күні, мысалы, андай нелер сантехниктер болады ғой, бір күні бірдеңені істеп кетеді, сосын ол жарылып кетеді, сосын қайттан келіп түзейді, сондай ма? Типа, мына жақта дінді жеткізе алмай қалады, сосын ар жақта жеткізіп, сол жерде түзеп, доказа давай етеді. Сап, негіз дәлелін айтса да сен осындай сантехникамен теңеп күліп отырасың ба? Жоқ, енді қара, сенің Құдайың неге екі тірлікпен айналысып отыр? Жоқ, Құдай егер шексіз білімді, құдіретті болса, неге екі тірлікпен айналысып отыр? Мына жақта жеткізе алмай қалып, ар жақта жеткізіп, оны бөлек тест өткізіп, не керек бар оған? Сағжан ау, егер де ол қаласа бәрін мұсылман қылып жібере алады, ол сынақ қылып. Алдымен бәрін мұсылман қылудан бұрын бәріне исламды жеткізіп алсыншы алдымен. Соған құдіреті жетпей жатқан Құдайдан не сұрайсың? Ол жерде сынақ выбор болып тұр ғой адамға. Мынау ақиқат деді, мынау дұрыс емес деді. Ары қарай адам ол ақиқатың жетпей тұр ғой ақиқатың. Соны жеткізе алмағаннан дополнительный, соны жеткізе алмағаннан кейін ақиретте дополнительный тест өткізуге мәжбүр болып қалып тұр ғой. Қой, ол мәжбүр емес, сынақ болғаннан кейін ол біреу қабылдайды, біреу қабылдамайды. Қарашы, осы өмірде жету керек та, олар осы өмірде соны шешу керек. Ал егер ақиретте дағы дополнительный өткізетін болсаң, ол сен минус қой саған. Енді әділетсіз болып қалады ғой, жетпей қалғандарды. Не так әділетсіз болып тұр ғой? Жетпей қалған адамдар мына өмірде шалқып, жетпей қалған адамдар мына өмірде өзімен өзі қуып шалқып өмір сүреді, жеткен сен ары-бері алаңдап, жалдаңдап жүресің. Мысалы, анау теңіздің бір ортасында бір аралдарға оның ешкім барамаған, сахабалар барамаған. Алла тағала да барамай ма сонда? Алла тағала өзі барып айтпайтын жер еді, құрсын ол Құран сөзі пайғамбар жіберді. Анау теңізді ашып жүрген Құдай соларға жете алмай ма енді? Адам жеткізе алмай ма соларға? Енді ол бөлек әңгіме ғой, Мұсаның несінің оқиғасын айтып жатсың ба? Ол жерде Фирғауыннан құтқарды, теңізді ашып жіберді. Сөйтіп теңізді неге ашып жібермеді Расулулланы дегендей әңгіме ғой. Енді бір жолын тауып жеткізу керек қой, ана аралдарға бір вариантын табу керек қой. Егер де қара, қияметте олар тозаққа тастай салатын болса, әділетсіз Алла болып қалады. Ол әділетті ғой. Оларды тозаққа тастамайды, выбор береді деп жатыр, риуаятта келеді. Сол жерде ол выбор жасайды адам ақиретте. Тоқтай тұршы, қара. Сен мұны өмірде қиналып тозаққа түсіп кетейін деп әрең жүрсің. Аналар ақиретте бір выбор жасайды екен де жәннатқа кіріп кетеді екен. Қайда әділеттілік? Сол жерде қара, ол выбор беріледі да, ол жаңа қабылдамайтындары болуы мүмкін да. Көрдің бе? Жоқ ой, сен бәленбай жыл бойы, өмір бойы сыналып тозаққа кетіп қалбайын деп жатсың. Анау сол ақиретте мұны өмірде кайфовать етіп, ақиретте таңдай салады да кетіп қалады екен момент. Енді ол әділетсіз болып қалады, олар тозаққа саласыз. Болмайды. Сондай қара, осындай проблема болмас үшін бәріне жеткізу керек еді. Құдайларын қалай істейді өзі? Сен үйтіп не артпасай ондай жүкті қатырасың ғой сен. Енді сендер айтып жатсыңдар, шексіз құдіретті бір Құдай бар дейсіңдер. Оның істеп жатқан тірлігіне қарасаң, шексіз құдіретті емес, андай бір косяк жасап артынан түзеп жүретін біреу сияқты. Пайғамбар саллаллаху дінді жеткізді. Жеткізе алған жоқ. Қайдағы ол пайғамбар деген Арабияны билеген кезде өліп қалған уже.
қабылдамады. Адамдар қабылдамаған, Әй, қабылдамады. пайғамбардың дінді жеткізгені араб жерінде ғана. Сол араб жерін жаулап біткен кезде почти сол кезде қайтып болып кетті ол, бітті ол жерде. Енді одан кейін оның сахабалары жеткізді ма? Сонау ар жағында Жеткізе алған жоқ. Грецияң бар, Ираның бар. Тиіп тұрған жер ғой Иран деген араб түбегі ғой. Сонау ана Европа барлық жерге барған. Мен оны нақтылап саған қазір айта алмаймын. Омардың Ой, кезінде қайда қандай сахабаларың деген. Даже Қай- Америкаға да жете алған жоқ қой сахабаларың. Қытайға шейін келді. Енді ол сақ Америкаға викингтер мен Европаның адамдары барды. Жеткен жоқ қой сен халифаттың адамдары Америкаға. жоқ, ол жетпесе сонда бұл ақиқат дін болып саналмай ма сен үшін сонда? Ол Конечно. Сен қара. Мына жерде шексіз бәрі Қара. қабылдап кетсін деп тұрсың жоқ ба? қара, Сонда ақиқат. арабтар хорезмді келіп талқандап халқын мұсылман қылып атқан кезде, сол кезде анау инктер жақта Америкадағы тайпалар өзінің дәстүрімен өзі кайфовать етіп өмір сүріп та өліп қалды. Мынаяқтағы хорезмнің халқы исламды ұстанып мәдениетін өзгертіп сөйтуге мәжбүр болды. Ертең мына жақтағыларды басқаша, анала жақтағыларды басқаша істейді екен. Кімнің кінәсі ол жашы? Әйтеуір. Алла үшін өлді олар деп жатсың ба сонда? Ол не әділдік деп жатсың ба? Алла үшін өлді ғой, олар шахид қой, жәннатқа кіреді ғой. Сендер өздерің ойлап тапқан діннің казактарын өздерің жаба алмай, еще оны одан бір құдайға жауып жатсыңдар да. Сон қалай сонда сен бұл дінді адам ойлап тапқан деп ойлап жүрсің ба? Енді адам ойлап таппаса осынша касектары көп болмайтын еді ғой, шұрық тесік. Ол сен касек қылып ойлап отырсың ғой, оны 2 миллиард мұсылман өйтіп ойламайды. Сен 2 миллиардтың бар ғой, мен саған айтайын, 2 миллиардтың бар ғой, 1 миллиард 500, 1 миллиард 300 мыңы Құранның бетін ашпағандар деп ойлаймын мен. 10 қазақтың 9-ы Құранды өмір ашпаған. Өздері мұсылман санайды. Құранды ашпасаң мұсылман болмайсың дегенде жоқ қой, қара халық, ол жүрекпен. Жоқ, қалай сенесің сен? Қалай сенесің сен? Өзің оқымаған кітапқа қалай сенесің? Намазын оқыса, ол жеткілікті. Жоқ, сонда сен өзің оқымай кітапты намаз оқып жүре бересің бе? Саған жіберген кітапты неге оқымайсың сен? Егер қара халық олай жүрсе, ол айыпталмайды деймін саған. Фатиха сүресі ғой, намаздың несі тірек білесің. Намаз толық. Сендер сонда мұсылмандардың сапасына емес, чисто статистикаға жұмыс істеп жатсыңдар ма, отчетқа? 2 миллиард деген санды толтырсақ болды деп, ананда мынанда оқымасаңдар да кіре беріңдерші біздің партияға деген сияқты айтыр. Оқысаң оқи берші, кейін кіресің, кейін оқисың біздің уставты деп, партияға адам жинаумен жарысып жатсыңдар ма онда? Негізі сен қателестің, 1 миллиард адам Құранды ашпайды деген ол енді қателік шығар. Құранды бір болсын оқып шығады ғой, қазақшасын болсын, қай... Жоқ, сапа, қарашы, сапалы болу керек мұсылмандар. Сен айтып жатсың ол парыз емес, анау емес. Жоқ, 1 миллиард Құран оқымайтын мұсылманнан гөрі 100 миллион Құранды оқыған мұсылман артығырақ деп ойлаймын. Отчетқа жұмыс істемейсіңдер ғой. Оқу сүннет, Құранды оқу керек ол. Енді оны былай оқып қойсын, қара. Құранды дінге кірмей тұрып оқу керек. Вот. Өйткені дінге кірген соң сен Құранның минусының бәрін ақтай беретін болып қаласың. Сенде уже объективтілік жоғалады. Яғни сен сыни айта алмайсың. Сенің сөзің ана білместікпен жаңағы жүр деп ойлайсың ғой адамдар, мысалы қара, қазір қазаққа бар ғой, өзі мұсылман санап жүрген қазаққа Құранның ішінде етектері келмеген қызбен қалай ажырасу керек екенін жазылған десең бар ғой, орында талып түседі. Қой, ондай жоқ деп бәле қалады. Ал ондай бар. Яғни жас етектері келмеген қыздармен қалай ажырасу идда мерзімі Талақ сүресінде бар. Оны айтсаң қазір қазақтар шошиды оны. Пайғамбарға ана өзінің әкесінің жағынан, шешесінің жағынан туыстарының әйелдерінің бәрін ала бер деген аят бар десең, қазақтар қазір ойланып қалады оған, қалай ол деп. Туыстарын ала берген бе сонда деп. Енді ол қазақта жоқ, парыз нәрсе емес қой, білесің ғой, талай өттім. Жоқ, парыз нәрсе емес, бізге жат нәрсе екенін қазақтар шошиды, просто білмей жүр да оны. Білсе де ешкім қарсы шықпайды Аллаға, бірақ ол амалды ешкім жасамайды. Қарсы шықпайтындар уже андай дінге кіріп алып иммунитет өліп қалғандар қарсы шықпайды олар. Ал жаңағындай шынымен сыни ойлай алатын дінге батып кетпеген адамдар уже ойланады. Қой мұна, мен неменеге сеніп жүрмін, не нәрсеге сеніп жүрмін деп ойланып қалады.
Жақсы, мен саған сұрақ қойып төпелете бердім ғой, ұят болмасын. Маған сұрақтар қой, қандай сұрақтарың бар? Саған тілек қой енді, сен ақиқатқа кел, Алланы мойында, пайғамбарды мойында, кеш емес Мойындауға себеп жаның мойындауға шықпай себеп тұрған, айтып жіберейінші енді, сен сөз беремін дедің ғой. Кеудеңнен жаның шықпай тұрғанда иман келтірсең, мен кешірем деп жатыр. Кешірімді ол, кешіргенді сүйет, кешіруші. Кешір мені десең, кешіреді ол. Жақсы. Қандай бір себеп айтып кетші соның ақиқат екеніне? Діннің ба? Иә. Исламның именно ақиқат екеніне бір қандай себеп бар ойланатын? Бұл соңғы пайғамбар жіберілді. Аллахтың елшісі, кітап түсті, Құран. Мен осы ислам дінін сендерге бекіттім деді. Соңғы дін деді. Ақиқат дін деді. Мейірім діні. Сен мысалы бір бастық осындай жақсы айтасың ғой, сен анау, сен бастығыңа жұмыс береді саған, сен қызмет қыласың оған, иә? Бастығым бар екен білем ғой. Айлық бермейді саған. Сол сияқты ол енді сенің Раббың ғой, саған айлық маған жұмыс істе деп жатқан жоқ. Бір 24 сағаттың жарты сағатын арнашы маған. Олай емес, қара. Жараттың ғой. Мен өзім айтып жіберейінші енді сен. Жоқ, сенің мысалың былай болып тұр, қара. Сенің мысалың былай болып тұр. Мен өзім ИП ашып, налогымды төлеп, еңбектеніп, семьямды бағайын деп жұмыс істеп атамын. Бір 5 жыл жұмыс істеймін. 5 жылдан кейін маған Жантемір деген біреу келеді да, маған рахметің қайда дейді ше. Не болды десем, мен сенің бастығыңмын дейді. Ол негізі қатысы жоқ вообще менің жұмысыма. Не болды десем, мен негізі сенің жұмысыңның бәрін істеп беріп отқан мен, саған ақшаны клиенттерді жіберіп отырған мен дейді. Ешқандай дәлел жоқ, ол өмір көрмеген ол Жантемір. Болмайтын әңгімелер айтады да, менің істеген еңбегім бәрін өзіне алып алады да, енді маған рахмет айт, ақша бер деп тұрады. Дұрыс па сол? Қалай деп кеттім, мысалы сенің бастығың бар дейге, бір жерде жұмыс. Бастығым бар екенін білсем, ол әңгіме жоқ. Бірақ біреу келіп, мен сенің бастығың едім десе, мен оған сене салмаймын ғой. Сен типа жоқ нәрсеге мен неге сенем деген сияқты келтіріп отырсың ба? Иә, айдаладағы біреу келіп, маған бір Арабиядан бір араб келіп, мен сенің бастығың едім десе, мен сенбейді ғой. Ысқақжан деп Нұржан ұстаз айтпақшы. Ысқақжан не ғой? Сен мұсылман мен мұсылман еместің айырмашылығы осы да, ғайыпқа сену деген нәрсе бар да. Жоқ, сонда маған бір айдаладан араб келіп. Жоқ, айдаладан бір араб келіп. Иман деген нәрсе сол ғой. Айдаладан келіп бір араб келіп маған, мен сенің бастығыңмын десе, мен оған айтсам, мен саған не үшін сенуім керек десе, сен деген ғайыпқа сенуің керек десе, мен оны бәрібір алмаймын ғой бастық ретінде. Оның қатысы жоқ, мен танымаймын ғой оны вообще. Жоқ, сен шын өзіңнің бастығың мысалы бар дейік, сен сол жұмыс істемеймін десең. Бар екен, тауып алайық та алды мен. Көтіңнен бір тебеді ғой, мысалы істеп жүрсің, мысалға айтайық енді. Мен істемеймін. Бар екен, білу керек алды мен ол үшін. Істемеймін десең, ол айтады, қой боссың онда дейді. Ал Алла тағала сені жаратып, ауа беріп, туалетке отырғызып, тұрғызып, ризық беріп, әке шеше сыйлап отыр саған, бала шаға сыйлап отыр. Сен соған енді бір күнде жарты сағат құлшылық істесең болмай ма? Сонда анау жаңағындай туа біткеннен мынандай балалар болады, тоқ ішегі істемей бітеліп қалады. Солар құлшылық етпесе бола ма? Ақылы жоқ па? Ақылы бар ма? Жоқ, тоқ ішегі бітеліп қалады, үлкен дәрет шықпайды. Енді айтып тұр ғой, ауру ақылы болса, ол фарз деп жатыр да, намаз. Жоқ, ақылы емес қой сен айтып отырсың, мысалы, әке-шешесі жоқ балалар мысалы құлшылық істемей қойса бола ма? Құлшылық істеу керек қой, ауру болса жатып оқыңдар деп келіп жатыр да. Онда қалай сонда былайда да. Сонда қара, сен зарплат берсем де рахмет айт, зарплат бермесем де рахмет айт деген әңгіме ма сонда? Бастығың тепкілеп жатса да рахмет сізге бас еке деп отырасың ба? Бастығың кеп, жоқ қара, сенің бастығың саған зарплат беріп жатыр дедің. Базар жоқ, зарплат берсе рахмет айтасың. Бірақ кеп сен семьяңды зорлап қырып, сенің басыңнан тепкілеп жатса, оған да рахмет бас еке деп отырасың ба? Сонда ауру қылды ғой, оны неге шүкір ету керек деген сияқты айтып жатсың ба? Енді сен айтып жатқан мәселелердің ешқайсысы жоқ адамдар да бар, олар оны рахмет айтып. Сен ответ бар ғой, сен ауру болсаң шүкір етсең, мен сені жәннатқа кіргіземін деген сүйіншісі бар ғой. Артында бір жақсылық тұрады, әрбір қиыншылықтың. Жоқ, сонда қара, мен саған қарашы, мен саған сенің үйіңе келіп алып, мен саған ертең күшті зарплат беремін деп әйеліңді зорлап жатса,
ой зарплата жақсы болатын болды күтейік шыдайық сынақ деп отырасың ба? Қалай А- ойладың, ана оқып болдың. Ей, Жұмыс істемей отырасың ба? сенің бастығың үйіңе келіп сенің әйелің зорлап жатыр. Ей, неге зорлайсың десең, мен саған биыл бұлай да күшті зарплат беремін дейді да. Сосын, бұл қиындықтың артында күшті зарплата бар екен деп мақтап отыра бересің ба бастығыңды? Сен Алла мен адамды неге ол бір-біріне не қылып жатыр, салыстырып жатсың? Жоқ енді Құдай келіп сенің балаңды азаптап жатса, ой артынан жақсылық болады деп балаңның азапталып жатқанда күліп қарап Менің отырасың ойымша ба? сонда адамзат ауру болмау керек па? Ол қателік болып тұрмысың да не? Енді сен Алла денің сау болғанына рахмет айтатын болсаң, денің сау емес болғанына қарғыс айтуың керек па? Бірдеңе ғой. Енді екінші жағы болу керек қой. Иә, біреулер қарғыс айтады дінді түсінбесе. Жоқ, дінді Алла. түсінсе де қарғыс айту керек. Сен мені мұсылман қылып жараттың, иә мына сынақ бердің, мен осыған шүкір етемін десе, ол пайғамбарларды келеді. Анда христиан отбасында туғандар христиан отбасында туғандар не істеу керек? Христиан отбасында туу деген нәрсе жоқ. Алла тағала әуел бастан бәрін мұсылман қылып, жаңағы ана орында бәрінен серт алған. Мен сендердің раббыларың емеспін бе деп сұрағанда бәрі әлбетте сен біздің раббымызсың деп айтқан. Біз христианы бар, несі бар. Пайғамбарымыз айтады, не дейді? Ол мына өмірге келеді де не насрани, не яхуди, не отқа табынушы болып кетеді. Әкесі шешесі соған тәрбиелеп жібереді дейді. Жоқ, ол әке шешесі тәрбиелегенге әке шешесі тәрбиелеп жүргенге әке шешесі тәрбиелегенге баланың кінәсі бар ма? Әке шешесі тәрбиелегенге баланың кінәсі бар ма? Қалай? Енді Әке шешесі солай тәрбиелегенге баланың кінәсі бар ма? Сен жауаптысың ғой енді мұсылманшылықты, сондай сендерді білмеймін да атеизмді. Жоқ, әке христиан ата-ана. Христиан ата-ана баласын. Ой, тоқташы, христиан ата-ана баласын христиан қылып тәрбиелесе, баланың кінәсі бар ма? Әке шеше жауап береді деймін. Оның ақылы кіргеннен кейін ақиқатты өзі тапса тапты, таппаса бірақ өзі жауап береді. Неге жауап береді? Өйткені ақиқат алдында тұр ғой, Құран келді, пайғамбар қайтыс болып кетсе де Құран тұр қазір, сүннет тұр, хадистер. Ол соны оқып тапса, тоқта. Сен қазір христиандықты оқып, соның ақиқат екенін түсіне аласың ба? Ол ақиқат емес қой, ақиқат ислам. Жоқ, неге ақиқат ислам? Енді Алла тағала Құранда айтып тұр ғой, мен ол кітаптарды түсірдім, бірақ үкімдері жойылды. Соңғы ислам, Құран, ақиқат деп өзі мөрін басты ғой, болды ғой. Христиандар сенің дініңе сенбейді ғой. Христиандарда сондай сөз бар ма? Міне соңғы кітап болды, печать ұрылды. Енді кейін келгенге сенбеңдер деген жоқ ондай. Тек Ахмад келеді, бауырым келеді, Мұса болсын, Иса болсын, алейхиссаламдар. Жақсы, қара. Исаның менен кейін өтірік пайғамбарлар келеді деген сөзі болсашы. Неде, кітабында ма? Иә. Інжіл, ол не дейді? Алла тағала Құранда, олар өзгертілді дейді, өзгеріп кетті дейді. Олар адасушылыққа түсті дейді. Ал мені Тәуратта айтады, Тәуратта кейбір мәселелер шын, олар бірақ яғни дейді, өзінің жүрек қалауын, оларда білім болған, ол еврейлер білімді ғой негізі. Алла тағала білім берген. Тұра тұр. Бітіресің ғой шынан. Ой, тоқташы. Қалауын алды, қаламайтын тастады дейді. Олар өзгеріп жіберді. Құдайдың сөзінің өзгеріп кеткеніне кім кінәлі? Оны адамдар өзгертті. Құдай қорғай алмады. Оны қалай сонда қорғай алмады деген сен андай бір... Өзінің сөзін өзі қорғай алмады ма? Адамдар өзгертті. Ислами әңгіме, шариғи әңгіме айтып жатқан жоқсың да, негізі андай болмайтын сөзбен айтып жатсың. Жоқ, тұра тұршы. Құдай өзінің сөзін қорғай ала ма? Құранды қорғайды енді. Басқа сөздерін қорғай алмайды. Сен мысалы әшейін ойыншықсың, сондай әлемде, Европада білімді Құдай өзінің сөзін қорғай ала ма, жоқ па? Құранды қорғайым деп тұр ғой. Басқа сөздерін қорғай алмайды сонда, иә? Бір әріп өзгермейді. Басқа сөздерін қорғай алмайды. Адамдар өзгертіп жіберіп отыр ғой, Құран нені, Інжілді. Енді айтсайшы енді, адамдар өзгертіп тастады, өйткені Құдай қорғай алмайды деп. Не үшін? Қаласа қорғай алады ол. Демек қорғауды қаламаған. Ол соңғы Құран келу керек болды ма? Ол енді тоқта. Сонда сендердің сценарийлерің болу үшін аналардың кітабы өзгеруі керек болды ма? Олар адасуы керек болды ма?
адамдар өздері өзгерді, Алла соны білді, ол жазылды. Қарасай, в общем, қалай істеген, Адастырған жоқ. Сен тыңда. адастырған жоқ дейді, қара. Бұл жердегі подставаны қарасаңдаршы. Алла оларды адастырған жоқ, бірақ өзінің сөздерін өзгертуге мүмкіндік берді. Сөйтіп беріп тұр да, мындай бір иттің алдына тамақ беріп қойған сияқты да, жеме деп айтып қойған сияқты ше. Ол қиын ғой ол жерде. Дастарханға ас қойдық, екі қолды бос қойдық деген әңгіме да. Одан кейін мұсылмандар келу үшін өзінің сөзін әдейі қорғамай, аналарға өзгерттіріп жіберіп, сол өзгерткен сөздің артынан адасқандар қораға кіріп кету үшін ол сөзін әдейі қорғамай қояды. Мына жақтағы сөзін қорғап тұрып алады, чтобы мыналарға жақсы не болу үшін. Не деген подставай, ё-май. Басқа діндерге өз позицияңнан қарау деген осындай қисынсыз дүниелерге алып келеді адамды. Так, Ғани деген запрос жіберсе, Ғани жоқ екесің ғой, запросты мен сен таппай жатырмын. Қос деп қырылып жатсың бағанадан бері. Гена, ой, ема кесір. Ғани деп мұны. Так, достар, мен 10 минут отырайын да, сонымен чай қайтайын болды. Рафхат, рахмет. Ұйықтайық болды. Шашадым. Гена. 10 минутың бар ма, Асқақ? Жарайды, саған уақыт бөлейін, айтшы, не айтасың? Жоқ, Құдай жоқ, бар десеңіз қосылыңыз дейсің да? Тез айтшы, не сұрақ, не мәселе? Маған келгендер үй сұрайды, не жер сұрайды, не кредитке ақша сұрайды. Қайсысы айтшы? Қойыңыз, мен сізден үй, жер сұрап жатқан жоқпын. 13 мың зарплата бар, бәріне жете ма? Мен орыспын, негізі өзім бұлтынша. Керемет. Қазақша сөйлеп отырмын. Қалай Құдай жоқ сонда? Қалай? Мен, мысалы, мен өзім орыс болсам да, Исаға сенбеймін мен, мысалы. Неге сенбейсің? Қазақ ортада өскенмін ғой. Иса хақ жол ғой? Жоқ, мен қазақ ортада өскенмін. Мен қазақша оқығам мектепті ше. Жоқ, сен қазақша оқысаң да Исаның хақ екенін ақылыңмен табуың керек қой. Ертең Исаны қабылдамасаң сен адасасың. Орыс болғаным үшін соны қабылдауым керек па сонда? Жоқ, орыс болғаның үшін емес. Иса сенің күнәларың үшін айқышта өлді да. Сен егер сенің күнәларың үшін Исаның өлгенін қабылдамасаң, сен болмайсың. Мен ұлтым орыс деп жатырмын деймін, бірақ қазақ ортада өскенмін деп жатырмын. Маған ұлтың қызық емес. Сен неге Исаны өзіңді құтқарушы ретінде мойындамай тұрсың? Мен орыс болсам, соны Исаны құтқаруым керек. Сен ұлтың маңызды емес, мен саған хақ жол, дұрыс жолды айтып отырмын. Неге сен христиандықты мойындамайсың? Мен мойындамаймын, мен қазақ ортада өстім ғой мен. Қазақ ортада өстім. Қай ортада өссең де, даже папуастардың ортасында өссең де, неге сен Исаны мойындамайсың? Исаны? Иә. Мойындамаймын, ол Құдай емес қой. Кім айтсан Құдай емес деп? Иса Құдай емес, ол христиандардың Құдайы шығар, ойлап тапқан, мен үшін Құдай емес. Кімнің ойлап таппаған Құдайы бар сонда? Құдай Алла емес па, бір жаратушы. Арабтардың ойлап тапқан Құдайы ғой? Қазақтардікі ше. Қазақтардікі көк тәңірі деген бар. Оған сенеме, көк тәңірі деген енді. Ол тәңірші бол сен онда. Сен қазақсың ба? Иә. Тәңірге сенесің ба? Жоқ. Сен атеистсің ба сонда? Иә. Құдай жоқ сен үшін, Конечно. Вообще жоқ. Иә, вообще жоқ. Мүлде қабылдамайсыз ба Құдайды? Вообще мүлде супер-пупер бір нәрсе, аспаннан 40 пышақ түссін, мойныңды қиып түссін, өтірік айтсам Ленинге батып кетсін, Сталинге ұстап кетсін. Ұстаз, мен танымай тұрсыз ба сіз? Анамның ақысы деп, не деп айтамыз, ё-моё. Ұстаз, мен танымай. Короче, сондай. Бірдеңені әсірелеп айта берді. Так, Гена деген банға жіберу керек. Гена деген аккаунтты блокқа жіберем. Ренжімеңдер. Нағашына Генаны тауып блоктап жүрші, мен таппай жатырмын. Адам шашап отырса, әдейі істейсіңдер да осындай ше. Яттарың жоқ. Қос деп мысалы ше, адам прикол ұстайсыңдар. Дұрыс емес қой.
қанша дегенмен мына жерде адамдар отыр да, күтіп отыр. Бір кішкене құрмет деген жоқ та, өздеріңді ғана ойлайсыңдар. Сразу айтам, андай тура айтатын әңгіме болса тура айтыңдар, жекеге жазыңдар, болмаса анандай жерде эфирде алдамаңдаршы. Қос деп алып кіріп алып прикол ұстап уақыт өткізіп, жұртқа да ұят. Мысалы сразу блокқа жібереміз. Жарайды достар, рахмет.